Сәлеметсіз бе? Менің аты жөнім Қалжігіт Нұрдос Талғатұлы. Бүгінгі тақырып өкпе аускультациясы және өкпені тыңдау. Өкпе аускультациясы өкпедегі негізгі және қосымша тыныс алуларын анықтайды. Аускультация үшін келесідей шарттар қойылады. Аускультация жүргізгенде орын жылы болуы қажет, мүмкіншілігіне байланысты науқас тік тұруы қажет. Стетоскоп немесе фонендоскоп денеге жақсы жанасуы керек. Әр тыңдау нүктесінде 2-3 тыныс айналымын тыңдау қажет. Науқас адам аузымен тыныс алуы қажет. Өкпе аускультациясын жүргізудегі іс-әрекеттерінің реттілігі, науқасқа тексеру мағынасын түсіндіріп рұқсат алу, бел аймағына дейін шешінуін, науқастың жағдайына байланысты түрегеліп тұруын немесе тік тұруын, сонымен қатар еркін жағдайда болуын, қолдарын тізесіне қоюын сұраймыз.